саламатсыздар ма? Пән конденцияланған күй физикасы. Номері 9-шы дәріс тақырыбына тоқталып өтейік. Магнитті материалдар. Бүгінгі сабағымыздың жоспарына тоқталайық. Қарастыратынымыз бірінші сұрағымыз заттарды магнитті қасиеттері бойынша жіктеу. Екінші сұрағымыз материалдардың магниттік сипаттамалары. Үшінші сұрағымыз магниттік материалдардың жіктелуі. Магниттік материалдар электро және радио байланыста өткізгіш және диэлектрик материалдар сияқты маңызды рөл атқарады. Электр машиналарында, трансформаторларда, дроссельдерде, электрорадиоаспаптарында және өлшегіш аспаптарында әр қашан магниттік материалдар пайдаланылады. Магнит жүргізгіш ретінде, тұрақты магниттер ретінде немесе магнитті өрістерді экрандауда пайдаланылады. Магниттік өріске орналастырылған кез келген зат магниттік моментке ие болады. Көлем бірлігінің магниттік моменті магниттелгендік, яғни GM деп аталады. GM-міз, яғни M-нің V-ға қатынасына тең. Магниттік өрістің магниттелгендігі кернеулікпен былай байланысқан, яғни GM тең болады KM H-қа. Мұнда KM магниттік қабілеттік деп аталатын берілген заттың магниттік өрісте магниттенуінде қабілеттілігін сипаттайтын өлшемсіз шама болып саналады. Заттың магниттік қасиеттерінің ең бірінші себебі магниттік моменттері бар элементарлы айналмалы тоқтары түрінде елестететін электр зарядтары қозғалуының ішкі елеусіз формалары. Мұндай айналма тоқтары болып атомдағы электрондардың орбитальдық спиндері және орбитальдық айналу келеді. Протондар мен нейтрондардың магниттік моменттері электронның магниттік моментінен жуықтағанда 1000 есе аз болады. Осы себептен атомның магниттік қасиеттері электрондармен анықталады да, ядроның магниттік моментін ескермеуге де болады. Табиғаттағы барлық заттарды сыртқы магниттік өріске реакциясы бойынша және ішкі магниттік реттелуінің сипаттамасы бойынша 5 топқа бөлуге болады. Ол бірінші диамагнетиктер, одан кейін парамагнетиктер, ферромагнетиктер, антиферромагнетиктер және ферримагнетиктер. Диамагнетиктердің магниттік өткізгіштігі бірден күші болады. Сыртқы магниттік өрістің кернеулігіне тәуелсіз болады. Диамагнетизм атомды магниттік өріске енгізгенде электронның орбитальдік айналуы бұрыштық жылдамдығының аз ғана өзгеруімен қамтамасыздандырылады. Диамагнетиктерге инертті газдар, сутек, азот, көп деген сұйықтар, яғни бұл жерде су, мұнайды алуға болады. Кейбір металдар, оның ішінде мысалға мыс, күміс, алтын, мырыш, сынап, тағы басқа. Жартылай өткізгіштер мен органикалық қосылыстардың көбісі жатады. Ковалентті химиялық байланысы бар заттардың барлығы және аса өткізгіш күйдегі заттар диамагнетиктер болып табылады. Диамагнетизмнің сыртқы көрсеткіші диамагнетиктердің бір текте емес магниттік өрістен итеріліп шығарылуы. Парамагнетиктердің магниттік өткізгіштігі, яғни бірден күші болады. Және сыртқы магниттік өрістің кернеулігіне тәуелсіз болады. Сыртқы магниттік өріс атомдардың магниттік моменттерін көбінесе бір бағытта бағдарлайды. Парамагнетиктер магниттік өрістің ішіне қарай тартылады.
парамагнетиктерге оттегі, азот оксиді, сілтілік және сілтілік металдар, темір, кобальт, никель және сирек элементтер тұздары жатады. Физикалық табиғаты бойынша парамагнеттік эффект диэлектриктердің дипольдік релаксациялық полярлануына ұқсас болады. Ферромагнетиктерге сыртқы магниттік өрістің кернеулігі мен температураға тәуелді болатын жоғары магниттік өткізгіштігі бар, яғни оның 6 дәрежесіне дейін заттар жатады. Ферромагнетиктерге атомдардың магниттік моменттері параллельді бағытталған макроскопиялық аудандарынан тұратын ішкі магниттік реттеулік тән келеді. Ферромагнетиктердің негізгі ерекшелігіне олардың әлсіз магниттік өрістерде қанығуына дейін магниттену қабілеттілігі жатады. Антиферромагнетиктер, бұлар белгілі температурадан төменгі мәндерде бірдей атомдардың немесе кристалдық тор иондарының магниттік моменттерінің антипараллельді бағытталуы спонтандық түзетін заттар. Қыздырғанда антиферромагнетик парамагнетик күйге ауысады. Антиферромагнетизм хромда, марганецте және кейбір сирек элементтерде кездеседі. Ферримагнетиктерге магниттік қасиеттері компенсацияланбаған антиферромагнетизммен түсіндірілетін заттар жатады. Олардың магниттік өткізгіштігі жоғары және магниттік өрістің кернеулігі мен температураға қатты тәуелді болады. Ферримагнетиктер қасиеттері кейбір реттелген металл құймаларында, әртүрлі оксидті қосылыстарда, ферриттарда болады. Гея, пара және антиферримагнетиктерді әлсіз магнитті заттар тобына біріктіруге болады. Ферро және ферримагнетиктер күшті магнитті материалдарға жатады. Магниттік өрістегі ферромагнетик материалды магниттеудің басты қисығымен сипаттайды. Мына суретке назар аударып қарайтын болсаңыздар, бұл сурет магниттенудің бастапқы қисығы болып саналады. Бұл қисық материалдағы магниттік индукцияның, яғни магниттік өріс кернеулігіне тәуелділігін көрсетеді. Магниттік материалдар қасиеттерін магниттік сипаттамалармен бағалайды. Магниттік сипаттамалардың негізгілерін қарастырады. Материалдың абсолюттік магниттік өткізгіштігі берілген материал үшін магниттену қисығының белгілі нүктесінде магниттік индукцияның магниттік өріс кернеулігіне қатынасы көрсетілген. Мына жерде назар аударып қарайтын болсаңыздар, яғни бұның ашқа қатынасы. Материалдардың салыстырмалы магниттік өткізгіштігі абсолюттік магниттік өткізгіштің магниттік тұрақтыға қатынасымен сипатталады. Ол да мына жерде сіздерге көрсетіліп тұр. Сонда бізде мю 0 деп отырғанымыз, ол вакуумдағы магниттік өрісті сипаттайтын параметр, және де оның сан мәні мына жерде сіздерге көрсетілген. Абсолюттік магниттік өткізгіштік есептеулерде ғана қолданылады. Магниттік материалдардың қасиеттерін бағалауда таңдалған бірлік жүйесіне тәуелсіз магниттік өткізгіштік қолданылады. Мына суретке назар аударып қарасаңыздар, бұл сурет магниттік өткізгіштіктің магниттік өріс кернеулігіне тәуелділігі көрсетілген. Магниттік өткізгіштік бастапқыға μH және максималдыға μM болып бөлінеді. Бастапқы магниттік өткізгіштікті магниттік өріс кернеулігінің 0-ге жақын мәндерінде өлшейді. μH және μM үлкен мәндері берілген материалдың әлсіз және күшті магниттік өрістерде оңай магниттелетінін көрсетеді. μ мәні 0-ге дейін төмендейтін температура Кюри температурасы деп аталады. Яғни температурамыз Кюри температурасынан үлкен болған жағдайда магниттену процесі материал молекулалары мен атомдарының қарқынды жылулық қозғалысына байланысты. Нәтижесінде материал ферромагниттік қасиеттерін жоғалтады. Магниттік өрістегі
жүрісіне қарай барлық магниттік материалдар екі негізгі топқа бөлінеді. Магнитті жұмсақ және магнитті қатты. Магнитті жұмсақ материалдар бастапқы және максималды магниттік өткізгіштігінің үлкен мәндерімен және коэрцивті күштің кіші мәндерімен сипатталады. Олар оңай магниттеледі және магнитсізденеді. Гистерезиске ашыған шығындармен ерекшеленеді. Магнитті жұмсақ материалдарға неғұрлым таза материалдар неғұрлым таза болса, соғұрлым оның магниттік сипаттамалар жоғары болады. Ал магниттік қатты материалдар коэрцивтік күші және қалдық индукциясы үлкен мән болады. Олардың магниттенуі өте қиын жүреді, бірақ магниттік энергиясы ұзақ уақыт сақталады. Яғни тұрақты магниттік өрістің көздері болады. Сонда магниттік материалдардың барлығы құрамы бойынша былай бөлінеді. Металды, бейметалды, магнитті диэлектриктер болып үшке бөлінеді. Металдық магниттік материалдар таза материалдар. Темір, кобальт, никель және кейбір металдардың магниттік құймалары. Бейметалдық магниттік материалдар ферриттер. Олар темір оксиді мен басқа металдар оксидтерінің ұнтақ тәрізді қоспасынан алынады. Престелген феррит бұйымдарын жасату нәтижесінде қатты монолитті детальдар түзіледі. Магнитодиэлектриктер 60-80%-қа дейін ұнтақ тәрізді магнитті материалдан және 40-20%-ға дейін диэлектриктерден тұратын композициялық материалдар болып табылады. Ферриттер мен магнитодиэлектриктер металдық магниттік материалдардан үлкен ро мәндерімен ерекшеленеді, яғни тығыздықтарымен. Оның 2 және оның 8 дәрежесі аралығындағы ом көбейтілген метр. Бұл құйын тәрізді тоқтарға шығындарды азайтады. Осы себептен ферриттер мен магнитодиэлектриктер жоғары жиілік техникада қолданылады. Мұнымен қатар ферриттердің магниттік параметрлері жиіліктердің кең диапазонында тұрақты болады. Радиоэлектрондық аппаратурада қолданылатын негізгі магнитті жұмсақ материалдарға карбонилді темір, пермалой, альсиферляр және төменгі көміртекті кремнийді болаттар жатады. Осымен бүгінгі біздің дәрісіміз бойынша бақылауға арналған сұрақтарға тоқталып өтейік. Бірінші сұрағымыз көлем бірлігінің магниттік моменті қалай аталады? Екінші, магниттік қабілеттік дегеніміз не? Үшінші, магнит өтімділігі бірден кіші заттар қалай аталады? Заттың магниттік қасиеттерінің қандай түрлері бар? Заттың магниттік қасиеттерінің қандай түрлері бар? Және де магнит өрісі әрекетінен магнит келетін заттар не деп аталады? Ферромагниттіктер дегеніміз не? Қандай заттарды парамагниттіктер деп атайды? Геомагниттіктер дегеніміз қандай заттар? Неліктен магнит өрісін зерттеу үшін темір үгінділерін пайдалану ыңғайлы? Және де неліктен тұрақты магниттің полюстерін бөлу мүмкін емес? Осымен мына жерде сіздерге пайдаланылған әдебиеттер көрсетілген дәріс бойынша назарларыңызға рахмет. Бүгінгі дәрісіміз аяқталды. Жақсы, сау болып тұрыңыздар.